Kay zamanda bolsan, kiyimine karap karsı alıp, bilimine karap şıxarıp salgan. Bar mısızlar, kımbatlı körermender. Adamga akıl oy gerek, bilimmen köngül janabet. Ziyatkerlikti tanıtar, eferde bugün Baytere. Sonmen kına tasta, akıl basta bolatın dälleuge kelgen oyuncularmen tanıs bolıñızdar. Bilgir toba. Bilgir tobının oyuncuları Aydos Ahmet, memleketlik kızmetker. Temirbolat Aytas, matematika pänining muğalimi. Arman Narbotaev, jeke kasipker. Kelesi Sunkar toba. Mında birinqay muğalimder. Sımbat Dәулет, Күләндаш Нұрқасымова және Аяжан Жалалова. Үшінші топ Оза. Қайыржан Қабжан, студент. Болат Жанайхан, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Солтанбек Темірхан, болашақ металлург. Сонымен қоса бағдарламамызды сырлы музыкамен сүйемелдейтін қазақ шекті аспаптар квартеті. Бәрекелді қымбатты ойыншылар, қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Біздің енді дәстүрлі сұрақ, Бәйтерек шоуына қалай келдіңіздер? Бұрын осында зияткерлік сайыстарда қатысып бедіңіздер? Бұрын соңында Қайыржан 21-ші ғасыр көшбасшысына қатысқан Бәйтерек атты зияткерлік сайысы туралы біз ВКонтакте әлеуметтік желісінен білдік. Бәрекелді, Сұңқар тобының басшысы бізде Сымбат. Сіздер қалай келдіңіздер? Біз бұл сайысқа қалай келгенімізді айтатын болсам, ВКонтакте әлеуметтік желісінен оқыдым. Ал бұрын соңды осындай сайыстарға, зияткерлік шоуларға қатысқан емеспін, бірақ білімге осындай жаңашылдыққа жанымыз құмар. Осындай қызықтырады. Бәрекелді, Арман. Зияткерлік сайысына ортақ досымыз Ерлан бұрын алды қатысқан. Сол досымыздың айтуы бойынша осы зияткерлік сайысына келіп тіркелдік. Бәрекелді, бізде қарап тұрмыз, Сұңқар тобы 3 қыздан тұрады екен, топ құрамы. Қалғандарың бәрі жігіттер. Енді Озат топ басшысына менің бір сұрағым бар. Хоббиіңіз кітап оқу екен. Соның ішінде адамдардың назарын өзіне аударып, көп дос жинау кітабын оқыпсыз. Өмірге қаншалық пайдасы тиіп жатыр? Яғни бұл Дейл Карнегидің кітабы өмірде адамдармен жақсы тіл табысуға, жаңа ортаға оңай бейімделуге және де адамдарды өзіне бағындыруға, жеңіл дос табуға, жеңіл көмегін көрсетеді. Бәрекелді, Сымбат, сіз әртүрлі тағамдар істейді екен. Сізге қазақтың ұлттық тағамдарынан басқа қай елдің тамақтарын әзірлей аласыз? Кондитерлік тағамдарды жасаймын. Соның ішінде өзіміздің ұлттық тағамдарымыздан басқа Италияның тирамису, Турцияның баклава тағамдарын жақсы әзірлеймін. Бәрекелді, қызға керемет қасиет бұл. Енді білгір тобы менің білуімше анкеталарыңызды оқыдым, бәріңіз спортқа жақын екенсіздер, иә? Жетістіктер бар ма спорт саласында? Жетістіктерге тоқталатын болсақ, жақында өткен Шымкент қаласындағы спартакиададан өз басым қол күрестен 3-ші орын алдым. Бәрекелді, құттықтаймыз, өсіп жеңіске жете беріңіз. Ендеше, қымбатты ойыншылар, жалпы ойын ережесімен таныстыра кетейін. Біздің ойын бүгінгі алғашқы іріктеу кезеңі, ары қарай айлық, маусымдық, жылдық кезеңдер бар. Бірінші, екінші айналымда әр топтан бір-бір ойыншы ғана қатысады. Үшінші кезеңде топ құрамы толық жарысасыздар. Ендеше бірден ақылдасыңыздар, бірінші айналымға қайсыларыңыз қаласыздар? Солтанбек? Өзім қаламын. Өзіңіз қаласыз, иә? Сымбат, сіздерде кім ойнайды бірінші айналымда? Тәуекел, өзім бастаймын. Иә, білгір топ, сіздерде қалай? Топ басшысы, сізде де топ басшысы. Бәрекелді, ендеше қалған ойыншылар арнайы күту залына барып жайғасса.
Берлер ұпай сөзіне сенімді үш жан өзіне ортада қалса бастайық. Алғашқы кезең шежіре. Сонымен бірінші айналымның ойын ережесімен таныстыра кетейін. Бұл кезеңде сіздерге 7-7 сұрақтан қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10 ұпайдан беріледі. Ойлану уақыты 5 секунд. Жауап дұрыс болмаған жағдайда дұрыс нұсқасын өзім айтып, келесі сауалға көшем. Ереже түсінікті ғой? Түсінікті. Бәрекелді. Озат, ендеше сізден бастаймыз. Көңіліңіз қалай? Керемет. Жақсы. Онда сізге бірінші сұрақ. Тарихи маңызы бар құжаттар сақталатын мемлекеттік арнаулы мекеме. Сонымен жауап бар ма? Мүмкін кітапханасы? Өзім айтайын, мұрағат. Екінші сұрақ. Күн жүйесіндегі ең ыстық жұлдыз. Жауап бар ма? Күн, дұрыс. Үшінші сұрақ. 4 жылда бір рет келетін жыл. Кібісе жыл. Дұрыс. 4-ші сұрақ. Көне түркі жазуларының көлемі мен мазмұны жағынан ең үлкені. Күлтегін Тонкөк жазбалары. Білге қаған ескерткіші. 5-ші сұрақты оқиым. Қанға қызыл түс беретін пигмент. Жауап бар ма? Лейкоциттер. Гемоглобин. 6-шы сұрақ. Дзюдошылар киетін спорттық киім үлгісі. Кимоно. Дұрыс. Және ең соңғы сұрақ. Озат тобының ойыншысы Солтанбекке. Қазіргі кезде араб цифрлар саналып жүрген сандар алғаш қай елде пайда болған? Жауап? Алғаш Мысыр елінде пайда. Үндістанда. Сонымен Озат тобының ойыншысы Солтанбек 7 сұрақтың үшеуіне жауап беріп, 30 ұпай жинады. Екінші бізде Сұңқар тобының ойыншысы Сымбат сұрақтарға жауап береді. Сымбат, дайынбыз ба? Дайынбыз. Кеттік онда, мұқият болыңыз. Бірінші сұрақ. Ат жарысы өтетін арнайы жабдықталған алаң. Сымбат? Жауап жоқ. Бәйгі алаңы, ипподром деп айтады ғой, иә? Екінші сұрақ. Суы ең көп ғаламшар. Жер ғаламшары. Дұрыс, қабылдаймыз. Үшінші сұрақ. Ауруды ауылдан алыстатпақ ниетпен жастардың екі жақ болып айтысуы. Бәйдік айтыса. Бәдік айтысы. Бәдік айтысы. Жақсы қабылдауға болады. Төртінші сұрақ. Түркияның алғашқы президенті. Мұстафа Кемал Ататүрк. Дұрыс, қабылдаймыз. Бесінші сұрақ. Ауыз суды залалсыздандыратын галоген. Сүзгі. Дұрыс жауабы хлор. 6-шы сұрақ. Партер атауы спорттың қай түрінде қолданылады? Уақыт. Дзюдо мүмкін. Дұрыс жауабы күрес. Және Сымбатқа соңғы сұрақ. Бішкек қаласының 1929-1991 жылдардағы атауы. Пішпек қаласы. Дұрыс жауабы Фрунзе болатын. Сұңқар тобының ойыншысы 7 сұрақтың үшеуіне жауап беріп, 30 ұпайға ие болды. Ендігі кезек білдерге келіп жетті. Арман, қалай, дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайын болсаңыз бастайық, мұқият тыңдаңыз. Кеттік. Саусақ терісінің бедерін зерттейтін криминалистика саласы. Жауап, Арман? Дистилоскопия. Дистилоскопия. Дұрыс жауабы дактилоскопия. Екінші сұрақ. Жерге ең жақын аспан денесі.
Ай. Дұрыс, қабылдаймыз. Үшінші сұрақ. Кәмелет жасына жеткен қыз. Бой жеткен. Қабылдаймыз. Дұрыс. Төртінші сауал. Жапония шиесі деген атқа ие болған осы елдің ұлттық символына айналған ағаш. Жауап, уақыт. Сакура. Дұрыс қабылдаймыз. Бесінші сұрақ. Натрий хлоридінің үй тұрмысындағы атауы. Тұз. Ас тұзы. Қабылдаймыз. Дұрыс. Алтыншы сұрақ. Дзюдо спортының күрес алаңы. Татами. Дұрыс. Жетінші сұрақ. Бұл соңғы сауал, Арман. 1492 жылы Багам аралдарын ашқан саяхатшы. Жауап бар ма? Арман, уақыт. Колумб. Дұрыс, Христофор Колумб. Сонымен білгір тобының ойыншысы Арман 7 сұрақтың 6-ауына жауап беріп, өз командасын алға шығарды. Сонымен шежіре айналымның ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Озат тобы 30 ұпай. Сұңқар тобы Озатпен тең келеді, оларда да 30. Білгір тобында 60 ұпай. Келесі кезеңге кім өтеді, бірден ақылдасып алыңыздар. Әр топтан келген шыңдала ойыншы қалса бір ғана, қайсысы мықты көрейік. Келесі кезең Нұрдала. Озат тобының ойыншысы бізде Қайыржан шығып тұр. Сіз футболды өте қатты жақсы көреді екенсіз. Қазақстанның қай командасының жанкүйерісіз? Мен енді өзім Павлодар қаласынан келіп тұрғаннан кейін Павлодарлық Ертіс тобына өзім жанкүйерім. Ағайының аты озғанша, ауылдасың тай осын дейсіз ғой. Енді жалғыз Қазақстан ғана емес, әлем бойынша ең сүйікті футболшыңыз бар ма? Енді әлем бойынша мен Париж командасында ойнайтын Златан Ибрагимовичті өзім үлгі тұтам. Оның ойынына қызығам осы, олардың ойын үлгісіне. Сон жанкүйерім десе болады. Бәрекелді. Күләнда шапай, енді жастармен сайысуға бел буған екенсіз. Бұл мықтылық деп ойлаймын өз басым. Сонымен қоса немере көріп отырған апа екенсіз, түріңізге қарасаңыз айтпайсыз. Енді қазақта баланы санамайды, бірақ неше немереңіз бар? Енді қазақта мақал бар ғой, балапанды күзде санайды деп. Бір 80-ге келгенде осы передачаға келіп, сол кезде айтам. Ой, бәрекелді. На, бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті. Баланы өскенше бағасың, немерені өлгенше бағасың деп жатады, сол рас па? Иә, өте дұрыс, Аллаға шүкір. Білгір тобының ойыншысы бізде Айдос. Енді сіздер біздің бағдарламамызға жіберген анкетада сүйікті тұлғаңыз Гитлер деп тұр. Неге Абай емес? Неге қазақтың бір батыры емес? Мен таң қалдым, Гитлер несімен ұнайды сонда? Гитлер маған ұнайтыны, мынау бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін құлдырап тұрған неміс халқын бір ұғымның астына топтастыра білді. Оның соның жаңа ораторлық қасиеттері, топтастыра білу, ұйымдастыру қасиеттерін мен жоғары бағалаймын. Сол үшін сол Гитлерді көрсеттім. Түріңіз неміске ұқсайды деп шықпай айтпай ма? Айтатындар бар. Бәсе тауып қойдым ғой. Бәрекелді. Ендеше қалай ойынға дайынсыздар ма? Мен екінші айналымның ойын ережесін түсіндірейін. Сіздерге экраннан 7 бейне сұрақ беріледі. Ол сауалдар еліміздің танымал тұлғалар, яғни өз саласының мамандар тарапынан болады. Сонымен қоса ақш, Франция, Түркия, Арабияда қандастарымыздан да келіп жатыр сұрақтар. Әр дұрыс жауапқа біз 20 ұпайдан береміз. Ойлану уақыты 10 секунд. Кім бірінші алдындағы түймені басады, сол жауап беру мүмкіндігіне ие болады. Жауап қате болған жағдайда келесі қарсыластар жауап беруге болады. Ендеше экранға назар аударайық. Бірінші сұрақты актер Ерболат Тоғызақов қояды. Құрметті сайыскерлер, сіздерге сұрақ. Ұлыбританияда Джипси, Францияда Маруччи, Испания Хитанос деп аталатын этникалық топ Исраил Сапарбаевтың пьесасында белгіленген. Этникалық топты атай аласыз ба? Уақыт кетті. Озат тобы бірінші боп түймені басты.
Kalay öyleysiniz. Min oymuşa bu etnikalı top ol. German taypalar varvarlar bu. Varvarlar dedi. Karşılaslar. Sunkar toyu külende sapay. Min oleyim Germanya'da Ari taypalar dedi oleyim. Ari taypalar ya. Aydos cevap yok dedi. Şimdi cevaptın dürüst burstuğun biz ekrandan biletin bulamız. Nazar odarınızlar. Cevabı sığandar. Cevabı sığandar buldu. Sonumen eşkinge upay berilmeyd. Keles surak. Jasulan Köpberген. Jas aktör. Sol kisi koyat. Bol jıldızdın şolpan sayaqtı jarıq boğuna baylanıstı. Ertede saudagerler şolpan tudu deb oylap, jükterin esektermen tüyelerine artıp, jürüp ketedi. Çölge tüye şıdağanımen köp tınıqpağan esektir jolda kırılıp kaladı. Soğan baylanıstı, kazaklar bol jıldızdı esek kırgan deb atap ketken. Köne Yunandar jıldızdı Zevs kudayının kürmetine kalay atağanın bilesiz be? Vakit gitti, bırak toxtatayaq, sebebi ozat tobunun oyuncusu cevap berem deyit, cevabımız gana. Bu planetanın atı, men oyumşa Jupiter. Jupiter de bolay. Sizge karşılaslar? Saturn de bolay. Siz Saturn de bolaysız. Aydos, siz mülde cevapsız kaldınız. Jaqsı, endi ekrandan bilik, dürüst cevap kalay eken, hazır göremiz. Dürüst cevabı Jupiter. Bärekelde ozat tobunun kanjığasına ıpay berilet. Sonunda Nurdala Aynalı'nın üçüncü sırağı. Benim adım İspek. Familiyam Abil Majinov. Aktörmün, rejissörmün. Kadırlı körülmendir, sizge koyatın sırağım mınanday. Mektepte kolejde oğup jürüp aq. Əvəs koy, kinolar tüsürüp. Teli bağdırlamalar jasap. Jaq. Qatardağı Rayan'dı kutkaru. Lincoln filmlerin tüsürüp. Sol filmler için katta koldau taup, üç ret Oscar sıylığını alan rejissörde atap berseñizler. Son men ozat tobu tüymeni birinci bolup bastı. Cevabınız? Men oyumşa bul rejissördün atı Steven Spielberg. Karşılaslar? Steven Spielberg. Jaqsı, endi dürüst cevabın ekrandan bilemiz. Cevabı Steven Spielberg. Bära geldi bul jolda opayda ozat tobu alıp ketti. Endi 4-nji suraq Qazaqstanning eñbek siñirgen artisi Ghaziza Abdinabiyevadan. Qurmetti sayıskerler. Sizlerge mınanday suraqım bar. Ayman Şolpan, Qız Jibek dastandarın qayta jırlağan jırauda Mağjan Jumabayev pen Сәкен Сейфуллиндер өте жоғары бағалаған. Бұқар жырау мен Махамбеттен кейінгі толғау алыбы деп атаған. Жырауды атай аласыздар ма? Уақыт кетті. Сонымен Сұңқар тобы жауап бермек. Асан Қайғы. Асан Қайғы. Қарсыластардың нұсқасы бар ма? Басы бар екен. Мен ойымша ол Нұрпейіс Байғанин. Озат тобының нұсқасы сол болса, білгір тобы алып қосарыңыз бар ма? Сүйінбай. Сүйінбай. Жақсы, енді дұрыс жауабын қарайық. Дұрыс жауабы Базар жырау. Базар жырау екен. Енді біз 5-ші сұраққа көшейік. Бұл сұрақты қоятын ақын Бақыт Беделхан. Құрметті сайыскерлер, сіздерге қойылатын сұрақ. Остеопороз ауруын алдын алуға жылдам қозғалатын ойындардың көмегі зор екендігін дәлелденген. Ағылшын дәрігерлерінің зерттеуі бойынша, остеопороздың алдын алуға көмектесетін ең басты жылдам ойын құралы не екенін білесіз бе? Уақытты тоқтатам, Айдос жауап берем дейді, білгір тобы. Доппен ойнайтын ойындар. Доп дейсіз. Доппен ойналатын ойындар. Қарсыластардың нұсқасы бар ма? Ал, мен ойымша ол Кубик, Рубика дейді ғой. Озат тобы кубик дейді. Сіз алып қосарыңыз. Көкпар. Көкпар. Жақсы, енді дұрыс жауапты Бақыт Беделханның өзінен естейік. Оның дұрыс жауабы доп. Доп. Айдос құтты болсын. Келесі ұпай сізге жазылады. Енді 6-шы сұрақ бұл Ұлықпан Жолдасовтан. Әнші, білесіздер, иә? Экранға назар аударайық. Мен сізге бір сұрақ жасырғым келіп отыр. 21-ші ғасырға дейін өзін айнадан танитын тек қана маймыл болып саналып келді. Алайда американ биологы Лори Марино тағы бір сүтқоректіні
өзін айнадан танитын дәлелдеді. Маймылдан бөлек қандай сүт көректі өзін айнадан таниды. Бәрекелді, бізде бірінші оп түймені Озат тобының ойыншысы басты. Сонымен жауабыңыз? Мен оның жауабы мысық деп ойлаймын. Мысық деп ойлайсыз, е? Білгір тобы? Дельфин. Дельфин. Апай. Күшік. Күшік, е? Бәрекел, жақсы, қазір білеміз, не дейді екен? Дұрыс жауабы дельфин. Дұрыс жауабы дельфин. Айдар, тағы да 20 ұпайды сізге береміз. Енді Нұрдала айналымының ең соңғы сұрағы. Сондықтан мұқият болыңыздар, жылдамдық танытыңыздар. PhD доктор Ақнұр Жидебек қызы қояды келесі сұрақты. Қымбатты сайыскерлер, Сингапурдан жалынды сәлем жолдай отырып, сіздерге мынадай сұрақ қойғым келеді. Сингапурлар әлемдегі ең биікті айналмалы дөңгелекті аттракцион болып саналады. Оның биіктігі 165 метрге тең. Оның ең биігіне көтерілген адамдар Сингапурдан бөлек екі мемлекетті жерін көре алады. Оның біріншісі Малайзия болса, екіншісі атаңыз. Сонымен біздің уақыт жүрмей жатып, Айдос, сол шапшандықтан жатсыз, ал жауабыңыз. Менің ойымша, Индонезия мен Малайзия екі мемлекет көрінеді деп ойлаймын. Еге көрінеді дейсіз? Екі мемлекет көрінеді, Индонезия, біреу Малайзия. Жақсы, сұңқар тобына кезек берейік, е? Сингапур, Малайзия мен Сингапур. Ау. Сингапур. Сингапур. Жақсы, Озат тобы алып қосар жоқ, е? Енді дұрыс жауапты қазір білейік, екранға назар аударыңыздар. Дұрыс жауабы Индонезия. Индонезия. Айдос, тағы да 20 ұпайды қанжығаларыңызға байладыңыздар. Сонымен үш топтың ұпай сандармен таныс болыңыздар. Озат тобы 70 ұпай. Сұңқар тобының қанжығасында 30 ұпай. Білгір тобында 120 ұпай. Келесі кезеңде әр топта толық құрамен қатысасыздар. Біліммен шықсаң танылып сайыстың терең мәнін ұқ. Барлық ойыншы қатысар, үшінші кезең самұрық. Сонымен қымбатты ойыншылар, бәйтеректің шыңына шыққандаймыз. Енді Озат тобының үшінші ойыншысы белгілі бір себептермен бұл ойын алаңына шыға алмайды. Бірақ қалған екі ойынды жалғастырамыз деп өздері келіскен екен. Ендеше үшінші кезең самұрықтың ойын ережесімен таныс болыңыздар. Бұнда сіздерге 6 категория беріледі экраннан. Әр категорияда 2 сұрақтан. Категория атаулары тарих, мәдениет пен өнер, салт-дәстүрлер, география, шарайна, тұлғалар. Дұрыс жауап 30 ұпай. Бірінші ол бұл ашықты ұпай саны бойынша алдыда келе жатқан топ таңдайды. Яғни бұл бізде білгір тобы. Егер топтың жауабы қате болса, не жауап болмаса, мен қарсыластар дегеннен кейін ғана түймені бірінші оп басқан топ жауап бере алады. Ол топтың да жауабы қате болса, үшінші топтың да жауап беруге құқығы бар. Енді осы айналымдағы ойын ерекшеліктерімен таныстырып өтейін. Бірінші, мұқият тыңдаңыздар, қазір естеріңізден шығып кетпесін. Самұрық құс көмекке шақыруға болады. Яғни сұраққа қиналып жатсаңыздар, самұрық құс көмекке шақырасыздар, оған әр топ бір рет қана жүгіне алады. Бірақ самұрық құсты бір топ алса, қалған екі топ жауап бере алмайды. Екінші ерекшелік. Бәйтерек бұталарының ішінде алдарыңыздағы көмбемізде кішкентей зат жасырылған. Мен сұрақты оқығаннан кейін сол заттың не екенін табуларыңыз керек. Үшінші бір қызықты айтайын. Енді бұл жерде бақыттан бастарыңыз айналайын деп тұр. Кімнің жолы болады қазір байқаймыз. Біз 30 ұпайды тектен текке, яғни сиыр ретінде тарту өтеміз. Ол яшықтардың бірінде жасырылған. Ол кімге түседі? Қар ойын барысында білетін боламыз. Әр дұрыс жауап 30 ұпайға тең. Және ойлануға 30 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті ме? Бәрекелді, ендеше бізде фаворит білгір тобы. Сондықтан категория таңдаңыз. География 1. География 1. Жақсы. Ең биік нүктесі Йемендегі Ән-Наби. Ең ойыс жері өлі теңіз саналатын. Күн радиациясының ең көп түсетін жері. Уақыт кетті. Самұрық құсына жүгінуге болатынын ұмытпаңыздар.
Сонымен жауап бар ма? Уақыттарыңыз бітті. Біз Арабия түбегі деп ойлаймыз. Арабия түбегі деп ойлайсыздар, иә? Бәрекелі, білгір тобы дұрыс жауап берді. 30 ұпайларыңыз құтты болсын. Енді бізде келесі кезек Озат тобында. Біз келесі келе тарих бірді таңдауға шешім қабылдадық. Тарих бір. Сонымен мен сұрақ оқиын, мұқият болыңыздар. Натуралды философияның математикалық бастамалары деп аталатын еңбегі жоғары бағаланып, қоғамдық өмірге араласқан ғалым корольдің теңге сарайын басқарады. 1703 жылы Британ ғылым академиясы король қоғамының президенті болып сайланған. Портреті 1 фунт стерлингте бейнеленген ғалымды білесіз бе? Озат тобы, уақыттарыңыз бітті. Жауап бар ма? Жауап бар. Біз жауапты Исаак Ньютон деп ойлаймыз. Исаак Ньютон. Және дұрыс ойлайсыздар, 30 ұпай сіздерде. Келесі кезек бізде Сұңқарда қыздар командасы. Көңілкүйлеріңіз жоқ қой? География 2. Бәрі жақсы ма? Жақсы. Бәрекелді. Ендеше география 2. Ежелгі Грекияда ауруханалар ғибадатханалардың ішінде болса, Иерусалимде қонақ үй түрінде болған. 1832 жылы алғашқы аурухана Қазақстанның қай облысында құрылған еді? Батыс Қазақстанда. Батыс Қазақстан облысы дұрыс. Алғашқы дәріханалар да Батыс Қазақстан облысында құрылған екен. Сонымен бізде келесі кезекте білгір тобы қай категория? Тұлғалар 1. Тұлғалар 1. 1940 жылы Абай спектаклінде ақынның бейнесін сомдаған актер. Уақыт кетті. Білгір тобы жауаптарыңыз бар ма? Шәкен Айманов. Қарсыластар? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Дұрыс жауабын өзім оқиын. Қалибек Қуанышбаев. Абай спектаклі әлі де театрларымыздың репертуарынан түскен емес. Бізде келесі кезекте Озат тобы қай категорияны таңдайсыз? Тарих 2. Тарих 2. Тарих 2. Әлихан Бөкейханов, Сәкен Сейфуллиндердің шығармаларына арқау болған Кенесары Қасымұлы бастаған көтерілістің басшысы Ақжолтай батыр атанған қолбасы. Біз ойлаймыз Саржан Қасымұлы. Саржан Қасымұлы. Қарсыластар. Жауап жоқ болса өзім айтайын. Дұрыс жауабы Ағыбай батыр болатын. Енді кезек бізде. Сұңқарда қыздардан құралған топ және қымбатты ойыншылар, сіздер самұрық құсының көмегіне жүгінуді ұмытпаңыздар, қиналсаңыздар соны да алуға болады. Қай категорияны таңдайсыздар Сұңқар тобы? Салт дәстүр 1. Салт дәстүр 1. Көбінесе бұтағы көп қайың мен самырсынынан жасалатын киім кешек, тағы басқа үй мүліктерін ілуге арналған жабдықты атаңыз. Уақыт бітті. Сұңқар тобы жауаптарыңыз бар ма? Самұрыққа көмегіне жүгінейік. Самұрық құстың көмегіне жүгінесіздер ме? Жақсы, онда экранға назар салыңыздар. Қазір 3 жауап шықты міне. Қай нұсқаны таңдайсыздар?
Birinci Әбдіре, екінші Асадал, үшінші Адалбақан. Әбдіре. Әбдіре. Дұрыс жауабы Адалбақан болатын. Қымбатты көрермендер және достар, осы уақытқа дейін үш топтың жинаған ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Озат тобы 100 ұпай. Сұңқар тобында 60 ұпай. Білгір тобы 150 ұпаймен алға шықты. Келесі кезек бізде білгір тобында. Білгір тобы, қай категорияны таңдайсыздар? Тұлғалар 2. Тұлғалар 2, сіздерді құттықтаймын. Бізде тосынсыз. Сіздерге 30 ұпай қанжығаларыңызға. Сый ретінде байланады. Келесі сұраққа көшейік. Озат тобы, категория таңдау сіздерде, қайсысын аламыз? Біз шарайна бір категориясын таңдайық. Шарайна бір. 1885 жылы Германияда Готлиб Даймлер велосипедке қозғалтқыш орнатып, алғаш мотоцикл жасап шығарған болатын. Бұл мотоцикл бір нәрсені алғаш тұтынған көлік ретінде тарихта қалды. Ол нәрсені бүгінде жиі пайдаланамыз. Көмбеде жасырылған нәрсені атай аласыз ба? Жауап болса уақытты тоқтатуларыңызға болады, Озат тобы. Уақыт тоқтатылды. Бәрекелді, уақыт тоқтатылсын. Озат тобының жауабы бар екен сонымен. Жауап дегенде самұрыққа жүгінейін деп жатырмын. Самұрық құсының көмегіне жүгінесіз. Yeah. Жақсы, онда экранға назар аударыңыздар. Бу, бензин, газ. Қайсын таңдаймыз? Озат тобы. Жауап бар ма, жоқ па? Жауап бензин. Бензин, е? Жақсы, енді бәйтерек бұталарының ішіндегі көмбеде жасырған мен затты алып қазір қарай нақты жауабын содан білетін боламыз. Сонымен дұрыс жауабы бензин. Бәрекелді, енді кезек бізде Сұңқарда. Қай категорияны таңдайсыздар? Мәдениет пен өнер бір. Келесі сұрақ қойылым арқылы беріледі, сондықтан мен ортаға актерлерді шақырам. Сонымен қоса айтатынымыз, Алдар көсе ертегі желісі бойынша қазір қойылым қойылады. Одан кейін мен сұрақты оқиым, сосын барып сіздер жауабын айтасыздар. Байке. А, қазір. Кемпір. Анаған көрсетпей ыстық наның деп салып жіберші. Әй, әрине міне ыстық. Өзім дайындап қойған. Тәкегенде салсайшы. Ыстық керемет. Оу, байке. Оу. Енді осыдан кейін кездесеміз бе, жоқ па? Бір қазақ дәстүрімен достарша бір көрісіп алайық та. Келіңіз. Ой, ой. Ой, ой, бай, мына ит жегірді, неғып ит жемейді. Айсын. Бәйке, бұны, бұны маған беріңіз. Бұны мен жейін. Піскен ас, аузыма түскен ас. Ой, соны алда құрш көзіме көрінбей. Қош. Бәйке. Бәйбіше. Ой, сәлемді алдың ғой. Ана, бәйкеңмен келістім. Қызын беретін болды. Қызыңызды жолға дайындаңыз. Қайдағын айтқан өз. Жоғалар саған бай қыз беру үшін еді. Өз. Бәйбіше. Жоғал, жоғалар. Бәйбіше. Қыз сөйді. Маған сенбейсіз бе? Сенбейм. Бәйкенің өзінен сұрайық. Бәйке! Ой! Бәйке! Ой! Бермей жатыр! Әй, кемпір! Ананың сұрағанын берде жолына салшы, құтылшы бәледен! Мұна кәрет алжыған бөзі? Жалғыз қызын қайдағы бір қуаяққа беріп? Бәйбіше,
Kudurgan koy şaması ya. Kuday yav. Ben sizlerge sıra kımbattı oyuncular bay ne sebepte aldar gösege kızım beruge kelisti. Сонымен уақыттарыңыз бітті, жауаптарыңыз бар ма? Бұл жерде бай, қызын емес басқа нәрсені негізі біз кітапты желісін оқуы бойынша жаңағы біз бекені бер дегенде тек бізді бер деп деген ол бізді деген аяқ киім тігетін. Соның аяғын естімей қалған. Сондықтан да қыздың аты біз беке болған. Соның аяқ киім тігетін бізді сұра деген деп беріп жібер, бер жібер дегенде ол қызын алдыр көрсе құлығын асырып қызын сұраған. Aslında жаңағы астарында оның аяқ киім тігетін бізді сұратқан, бай берген. Ал бірақ оның астарында бізбике деген қызы болған, байдың қызы болған. Бәрекелді, жауабыңызды қабылдаймыз, бірақ дұрыс жауапты қар қойылымнан көрейік. Байеке, сен де бәле болдың ғой маған жабысып. Байеке, мына етігіме қараңызшы, етігіме. Шұлғаным көрініп сыртқа шығайын деп тұр. Сен де менің әбден мазамдалып біттің ғой, кеч. Байеке, өзіңізді беріңізші енді. Ал да соны құрыш көзіме көрінбе кеч. Болды бәке, болды, айтқаныңыз болсын. Бәрекелді, яғни сөз шатастырып алады иә, сұңқар тобы. Алдар бізде байдыңызды бізге кешті атайды. Бай етіп тігетін бізді сұрап тұр екен деп ойлайды. Дұрыс, сұңқар тобына 30 ұпай беріледі. Сонымен бізде категория таңдау құқығы білгірде. Қайсын аламыз жігіттер? Шарайна 2. Шарайна 2. Арена цирктің ортасындағы ойын сауық көрсетілетін алаң. Арена сөзінің латын тіліндегі мағынасын білесіз бе? Жауап болса уақытты тоқтатуға болады, білгір тобы. Самырқталай. Бәрекелді. Білгір тобы самырқ құсының көмегіне жүгінбек. Ендіше экранға назар аударыңыздар. Тас, су, құм. Құм. Құмды таңдайсыздар, е? Бәрекелді, 30 ұпай сіздерге жазылады. Енді бізде озат қай категорияны аламыз? Мәдениет пен өнер алайық. Мәдениет пен өнер. Мен сұрақты оқымас бұрын ортаға күйші Надежда Құлбаеваны шақырам. Бірде ауылы аралас, қойы қоралас жатқан, төсекте басы, төскейде малы қосылған түркімен ағайынға Дәулеткерей қонақтап барып қайтады. Сонда ауылдастары алдынан шығып, абыройлы ел ағасының олжасын қызықтамақ ниет білдіріпті. Сол кезде Дәулеткерей, уа ағайын, Түркімен ағайынның көңілінде көлеңке жоқ екен. Малы беріп еді, өледі деп алмадым. Дүние беріп еді, тозат деп алмадым. Бірақ құр қол қайтқаным жоқ. Осы сапардың бір белгісі болсын деп, өлмейтін, тозбайтын күй шығарып қайттым деген екен. Қазір сол күйді Құлбаева Надежданың орындауында тыңдайсыздар. Күйдің атын табуларыңыз керек. Келді, уақыт кетті. Білсеңіздер, уақытты тоқтатайық, озат тобы. Сонымен қалай ойлайсыздар? Біздің жауабымыз күйдің аты тартыс. Күйдің аты тартыс, е? Қарсыластар. Жауап бар ма? Көңіл толғау. Көңіл толғау дейсіздер, е?
Sunkar toba alıp kosarlarınız var mı? Akku. Akku güye. Жақсы, енді дұрыс нұсқасын күйші қыздарыңыз Надежданың өз айтсын. Бұл күйдің аты Көрөғлы. Көрөғлы екен, сонымен ұпай ешкімге берілмейді. Надеждаға рахмет. Сонымен Самұрық айналымының соңғы сұрағы Сұңқар тобына беріледі. Сонау Жамбыл облысынан ат терлетіп, Бәйтерек зияткерлік шоуына қатысуға ниет білдіргендеріңізге рахмет. Қалай дайымыз ба сұраққа? Салт дәстүрден келеді енді. Бұған жауап беретін шығар апайымыз деп ойлаймыз. Ендеше салт дәстүрлер екінші сұрақ. Салт бойынша құдағиға сыйланатын қос дөңгелекті, үсті тұтас қомақты, асыл тастардан көз қондырылып, алтынмен қапталған қымбат бұйымды атаңыз. Жоп, анаға берілетін алтын сырға. Анаға берілетін алтын сырға қарсыластар. Жауап жоқ, дұрыс жауабы құдағи жүзі қарапайым ғана сұрақтың жауабы. Е, бәрекелді. Сонымен қымбатты достар және телекөрермендер, Самұрық айналымының қорытындысы бойынша және осы уақытқа дейін жинаған үш команданың ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Озат тобы 130 ұпай. Сұңқар тобы 90 ұпай. Білгір тобы 210 ұпай. Сонымен бүгінгі ойымыздың жеңімпазы білгір тобы. Оларға арнайы танымал кітап дүкен желісінің ақшалай сертификатын сыйлаймыз және білгірлер зияткерлік клубының мүшелігіне өткендеріңізді айтамыз. Ең бастысы айлық кезең ойынына шақырамыз. Ортаға келсеңіздер. Құрметті телекөрермендер, біздің бағдарламамызды білім және мәдениет арнасының сайтынан және Facebook әлеуметтік желісіндегі арнайы парақшасынан көре аласыздар. Instagram'da да аккаунттар бар екенін айта кеткім келеді. Сонымен қоса осы бағдарламамызды сырлы музыкамен сүйемелдеген қазақ шекті аспаптар квартеті түстік өмірің болса кештік білім жи. Бәйтерек зияткерлік шоуында кездескенше. Thank you.